Сәлем! Бізде супер жақсы жаңалық бар. Таныс болыңдар, бұл Еспенбет Қалшора. Ол және оның қасындағы достары біздің ЦСИ деген корпустан осындай керемет коворкинг жасап жатыр. Есеке, бұл идея қалай келді, не үшін істеп жатсыз? Идея жалпы, коворкинг дегенді барлығы білетін шығар, жастардың бәрі. Коворкинг жастар үшін еркін формат, кеңістік, оқу, білім алу. Осы жерде любой өзіміз қалаған нәрсені істей аламыз, иә? Әрине. Ал бұған кім ақша бөліп жатыр? Ақшаны негізі бөліп жатыр деуге келмейді. Өзің де Кім білесің. қолдап? ЕНУ-да «Сенім» дейтін кәсіподақ бар, студенттердің кәсіподағы. Дәл соның әрбір студенттің жарнасынан жиналған қаражат осындай дүниелерді жасауға алып келіп отыр. Супер! Демек, біздің өзіміздің ақшамыз өзіміздің пайдамызға жаратылып жатыр деген сөз ғой, иә? Дәл солай. Окей, а бұл қашан дайын болады, қашан біз қолдана аламыз? Біздің жобалауымыз бойынша жаңа жылға дейін ашылуын жасаймыз деп отырмыз. Ректордың қатысуымен, жастардың қатысуымен. Аха. Демек, сендер оффлайн оқуды бастаған кезде примерно осындай сыйлық сендерді күтеді. Бүгіннен бастап емес, жаңа жылдан бастап бізде екі коворкинг бар деп санауға болады. Құтты болсын!